Hello? Yeah, it's me, Айбек. Hey, сәлем достар, қалайсыздар? Бүгін біз телефондарға байланысты, телефонды қалай сөйлесу керек, телефонға байланысты ағылшын тіліндегі сөздерді үйренетін боламыз. Бірінші кезекте айтқым келетіні, сенің телефон нөмірің қандай? Yeah, соны үйренеміз. Сенің телефон нөмірің қандай деп біреуден сұрағыңыз келсе, what's your phone number? What's your phone number? What's your phone number? Яғни сенің телефон нөмірің қандай деген мағынаны береді. Немесе сенің телефоныңды алсам бола ма деп бірінші телефон нөмірін алмастан бұрын сұрағыңыз келсе, can I have your number? Yeah, can I have your phone number? Yeah, солай айтсаңыздар болады. Мысалы, can I have your phone number? Yeah, can I have your phone number? Яғни мен сенің телефон нөмірін алсам бола ма деген мағына шығады. Одан кейінгі үйреткім келетін сөз, мысалы, біреуге нөмеріңізді айтатын болсаңыз, айтасыз, write it down. Yeah, write it down. Яғни не, жазып ал деген мағынаны береді. Write it down. Write it down. Яғни жазып ал деген мағынаны береді. Енді ол сізге номерін айту барысында сіз түсінбей қалдыңыз, немесе сенімді емессіз, ол кезде былай айтасыз. Could you repeat that please? Could you repeat that? Yeah, could you repeat that please? Яғни соны қайта аласың ба өтініш деген мағынаны береді. Could you repeat that please? Окей, ол да түсінікті болды деп ойлаймын. Мысалы, сіздің жұмыстарыңыз бар, бірақ біреу сізге қоңырау шалып қалды. Сіз ол адамның кейінде қоңырау шалғанын қалайсыз. Ол кезде қалай айтады? Can you call me later? Can you call me later? Can you call me later? Ағылшын тілінде сіз телефон нөмеріңізді айтатын болсаңыз, есіңізде болсын, әр санды бөлек-бөлек айтатын есінен шығармаңыздар. Мысалы, бізде қазақ тілінде 8705 деп жүздіктерге кетіп қаламыз ғой. Оларда сандарды бір-бірлеп айтатын естен шығармаймыз. Phone number, ma'am. 504-0361. Бірақ бір сан егер қатарынан екеу келетін болса, онда мысалы double O дейді, яғни 2-0 деген мағына, немесе double 2, яғни 2-2 деген мағынаны береді. Яғни double дейсіз де, алдында мысалы 33 болса, номердің ішінде double 3 деп айтасыз. Certainly. What's the number? Area code 301-555-662. Онда есін шығармайық. Және де сөйлеуші өте жай сөйлеп, сіз естімей жатсаңыз, былай айтсаңыз болады. Can you speak up, please? Can you speak up, please? Yeah, яғни, speak up деген дауысын көтеріп сөйлеу деген мағынаны береді. Hey, can you speak up, please? Яғни, сен дауысынды көтеріп сөйле аласың ба өтініш? Деген мағынаны береді. Көп адам қоңырау шалатта бір адамға айтады мысалы деген. Көп адам былай, мен пәленбаймын дегенді айтқысы келсе, мысалы, I'm Айбек деуі мүмкін. Мода емес, it's me, Айбек. Яғни, it's me, пәленбай деп айта аласың. Мысалы, it's me, John деген сияқты. Осы видеоның басында соны көрсеткен болатынмын. Құрметті үйренушілер, өте пайдалы болды деп ойлаймын. Тағы да қандай тақырыптарда түсіргенді қаласаңыздар, соны төменге комментке жазып кетсеңіздер болады. Назар аударғандарыңызға рахмет.